Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Жұманың кешінде эфирде әдеттегідей әділетті қоғам хабары. Ағымдағы жылдың бірінші наурызынан бастап, өңірлік кадр резервіне құжаттарды қабылдау басталады. Осыған дейін мемлекет басшысымен кадрлық резервті қалыптастыру және мемлекеттік қызмет жүйесінде жас және талантты мамандарды ілгерілету қажеттілігі айтылған болатын. Резервті қалыптастырудың негізгі мақсаты өңірдің даму игілігіне өзгерістер енгізуге ниет білдірген қоғамдық мүдделерді басшылыққа алатын лайықты және талантты жастарды іздеу. Бұл жұмыстар өңірде қалай жүзеге асады? Үміткерлерге қандай талаптар қойылады? Бүгін тарқатып айтатын боламыз. Бағдарламамыздың тақырыбы өңірлік кадр резервіне іріктеу мәселесі. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Мұрат Байсалов, Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы, әдеп жөніндегі кеңес төрағасы. Қош келдіңіз. Жамал Ихсанова, Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департамент жанындағы тәлімгерлер кеңесінің мүшесі. Және де осы мемлекеттік қызметте үлкен тәжірибесі бар, жастарды бағыттап, бағдарлап жүрген азаматшалардың бірі. Қош келдіңіз. Дулат Жүсіпқалиев, Орал қалалық ақпараттық талдау және жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығының басшысы. Және де Гүлсезім Қабиева, Орал қаласы әкім аппаратының бас маманы. Құдай қаласа осы резервке баратын ниетті жандардың жастардың бірі. Ал енді ортақ тақырып, ана баяғыда кеңес одағы кезінде Жамал Сағынғалиқызы, кадрлар бәрінше жеттейтін еді ғой. Дұрыс қой. Енді дәл қазіргі уақытта мына президентіміз де айтып жатыр, жаңа Қазақстанды құру үшін мемлекетшілдікке жастарды үйрету үшін ең бірінші кезекте білікті мамандардың рөлі жоғары, себебі білікті маман өз ісін біледі, ертең жұмысын жүйелі жүргізеді деген пайым жорамал. Бірақ енді іске асып жатыр, әлі де болса пісетін, жаңағы жетілдіретін тұстары көп болар, бірақ дегенмен де жақсы бастама. Енді өңірлерде қалай жүзеге асып жатыр, біздің өңірде қаншалықты жүзеге асқалы жатыр, Құдай қаласа бірінші наурыздан бастап, көктемнің бірінші күнінен бастап құжаттар қабылдауы басталады. Енді сіз Мұрат Селбекұлы, сіз айтып беріңіз, қалай жұмыстың ережесі, тәртібі? Жалпы іріктеудің басты мақсаты ол өңіріміздің дамуына үлкен үлес қосатын біліммен дәлелденген жастарды, жас көшбасшыларды анықтау және оларды барынша мемлекеттің өңіріміздің дамуына үлес қосуын арттыру. Сонымен қатар өңірлік кадр комиссияның шешімімен 7 сала бойынша іріктеу өткізілетіні анықталды. Атап айтатын болсақ, ол индустрия және өнеркәсіп, экономика және қаржы, әлеуметтік салада, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және инфрақұрылым, агроөнеркәсіп кешен және жер қатынастары, цифрландыру және экология. Осы 7 сала бойынша біз 15 резервшіні анықтап, кейін соны резервке қоятын боламыз. Ал енді сөзіңіз аузыңызда, тап осы 7 сала бойынша бола ма, тек қана әлде квазимемлекеттік секторларға қатысты бір түрлі құжаттарды қабылдау кезінде құжаттарды онлайн форматта қабылдаймыз. Оған біз арнайы платформа қазір әзірлеп іске қостық. Өңір pkrezerv.gov.kz деген сайт бар. Сол жерде үміткер құжаттарын онлайн форматта тапсырады. Яғни бұл жерде адам қатынасы болмайды. Иә, толығымен адами фактор жойылған. Сол жерге тапсыратын өзі 4 құжат. Ол жеке басын куәландыратын паспорттың немесе жеке куәліктің көшірмесі, жұмыс өтілін растайтын құжат, немесе сонымен қатар білімін растайтын құжат және түрлі түсті фото дейміз ғой. Сонда бұл құжаттарды сканерлеп электронды түрде жүктейді? Электрондық форматта жүктейді. Кез келген үміткер жаңағы сайтқа кірген кезде оның жеке кабинеті ашылады. Сол жеке кабинетте өзінің жұмыс өтілін растайды, өзінің білімін растайтын құжаттардың барлығын жүктейді. Содан кейін біздің департаменттің қызметкерлері оның барлығын растығын тексеріп шығады. Верификация алғаннан кейін жаңағы үміткер өзінің белгілі бір саласын таңдайды. Жаңағы 7 саланың біреуін өзі таңдайды және өңірді таңдайды. Мысалы, Батыс Қазақстан облысының жастары басқа да өңірдің резервіне қатысуға мүмкіндігі бар. Бірақ кейін, мысалы, іріктеуді өту кезінде өңір мен саланы ауыстыруға болмайды. Яғни бірден қабылданған құжат сол күйінде қабылданып қалады. Иә, және сіз өзіңіз үміткер ретінде таңдаған салаңызбен өңіріңізді өзгерте алмайсыз. Ал енді Батыс Қазақстан облысында тұратын сол жердегі жас маман
көршілес Ақтөбе облысына құжат тапсырылады ғой. Қатысуға мүмкіндігі бар. Ал енді мына құжаттарды тапсырғанда біліктіліктерін, тәжірибесін жаңағы 3 жыл өтілу болу керек. Жалпы қойылатын үміткерлерге қойылатын 3 талап бар. Ол Қазақстан Республикасының азаматы болу керек, 35 жастан аспау керек. Жұмыс өтілі 3 жылдан кем болмау керек, және жоғары білім болу керек. Осы 3 талап. Қарап тұрсаңыз, қарапайым нәрселер ғой. Иә, 3 талапқа сәйкес келетін болса, кез келген Қазақстан Республикасының азаматы қатысуға мүмкіндігі бар. Ал енді мәселе мынадан шығады. 3 жыл өтілі болу керек дейсіздер. Иә. Ал 3 жыл өтілі болмағандар, мысалға, көп жағдайда біздің жастарымыз, соның ішінде жаңағы өзіңіз айтқан ережеге сәйкес 35 жасқа дейінгі жастардың көп жағдайда 3 жыл өтілі болмайды қалуы мүмкін. Ондай да болуы мүмкін. Енді біз себеп не дедім ғой, оны 3 жыл қойып қойғандарыңыз. Кез келген жаңағы бастаманың іріктеудің біздің басты мақсаты жаңа мен айтқандай, өңірімізде жас буынды көшбасшыларды өзгертуді алып келетін, былай айтқанда, пул қалыптастыру болып табылады. Енді оған бастапқы кезде енді белгілі бір топ деуге болады, иә? Топ. Сол топты енді ол басқарушы лауазымдарға баратын топ ретінде енді бірталай оның тәжірибесі болу керек. Енді президенттік жастар кадр резервіне 5 жыл жұмыс өтілі қойылатын болса, біз өңірлік резервке 3 жыл жұмыс өтілін қойып жатырмыз. Енді құжаттардың барлығын электронды тапсырудағы себеп не? Бір жағынан ол адами факторы толығымен жойылады. Жоқ, ол түсінікті ғой. Екіншіден, мысалы, үміткердің белгілі бір жерге логистика дейді ғой, келіп өзінің жұмыс уақытын немесе өзінің жеке уақытын қосымша ақшалай шығындарды келтірмеу үшін, оларға қолайлы жағдай жасау үшін біз барлығын онлайн форматта өткізіп жатырмыз. Сонымен қатар кейінгі тестілеу кезеңімен жеке қабілеттіктерін анықтау немесе ассесмент орталығы дейді, оның барлығын біз офлайн форматта өткіземіз. Яғни 100-100 кездесіп. 100-100 дегенде тестілеудің барлығы компьютер залында мемлекеттік басқару академиясының филиалында өткізеді. Ол жерде өткізіп жатқанымыздың басты себебі, енді ауылдық, аудандық деңгейде көп жағдайда интернет желісі оның мүмкіндіктері төмен болуы мүмкін. Енді төмен болуы мүмкін емес, дәл қазіргі уақытта ауылдарда ғаламтордың шамалы екені анық қой енді. Кейбір ауылдарда интернеттің де жоқтығы бар, мысалы. Мен ойлағам, сөзіңіз аузыңызда, кешірім сұраймын, Мұрат Сейілбекұлы. Бұл электронды түрде құжат тапсырудың ең негізгі себебі бұл жаңа сыбайластық, жершілдік, аға, папа, әке, көке дегендердің болмауы деп. Иә, адами факторды толығымен жоямыз. Мысалы, кейбір жағдайларда жұмыс өтілі жетпей жатқан кезде оларға тиісті түзету енгізу мүмкін. Ал біз құжаттарды тексеру кезінде, мысалы, оның әлеуметтік және зейнетақы төлемдері бар ма, жоқ па, соныңды тексеріп шығамыз. Жаңағы 3 жыл өтілді сол арқылы тексересіздер ғой, басқа мүмкіндік жоқ қой енді. Сол арқылы ресми түрде, егер де ол жұмыс істеген жағдайда, заңнамаға сәйкес ол тиісті төлемдер жасау керек еді. Жұмыс берушісі. Егер сол жасалатын болса, оның жұмыс өтілі расталатын болады. Жақсы, көп рахмет. Енді Жамал Сағынғалиқызы, сізден сұрайық. Кеңестік заманның көсеуінен өткен, қиындықтарын өткерген, ішкі саясат саласында үлкен тәжірибеңіз бар. Былай жалпы мемлекеттік қызметте үлкен тәжірибеңіз бар. Мына осы жаңадан енгізіліп жатырған осы кадр саясатындағы өзгерістер жалпы көңіліңізден шығады ма? Бұл ертең оң нәтиже береді ме? Біз естігенбіз, сіз бір жастар арасында сауалнама жүргізген деп. Рахмет. Иә, менде енді тәжірибе болған, мен біз кеңес дәуірінде жұмыс бастап, осы қазіргі заманда да өмір сүріп жатырмыз. Жұмыс жасап жатырсыз және қатарда жасап жатырмыз. Иә. Мен қуана-қуана қабылдаймын. Осындай үлкен мүмкіндік жастарға беріліп жатыр. Жастардың енді көзі ашық, көкірегі ояу, жаңа мінезді жастар болып жатса, дұрыс мінезді істейім деген сондай бір патриоттық сезіммен еліме, жеріме болсын дегендей. Сондай ойлаймын, осындай жастарға үлкен мүмкіндік. Және де бұл жасты, осындай жастар бізде өте көп, баршылық. Соған қуанам. Себебі мен жастардың арасында жұмыс жасағасын, өзім осында келердің алдында сұрақ қойғам. Шағын сауалнама жүргізіп, өзара. Қанша адамнан сұралды? Бір оншақты адамнан сұрадым. Ал? Сонда сұрағанда, басым көпшілігі не дейді? Басым көпшілігі сенбейміз дейді. Не себепті? Себебі деген жаңа Мұрат Сейілбекұлы күшті қылып айтып бердіңіз.
олардың жаңа біз деген бәрі өтелмейміз дейді. Біз өтелмейміз. Сіз жаңа айтып бердіңіз. Электрондық бағытта адам... Ережелер қарапайым, үш қана құжат тапсырады. Үш қана жаңа деген несі бар екен талабы да, құжатқа дегенде. Бұдан не қиындығы бар деймін? Ешқандай қиындық жоқ. Екінің бірі жоғары білімді, екінің жастардың бәрі деген қазір өте сондай ақылды. Өтілі бар деген. Иә, әр тақырыпта әңгіме айтып жаңа деген ахуалмен жақсы хабардар. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл жақсы бастама. Неге сенбейді сонда? Қалай ойлайсыз? Сенбегенде бұлар енді жаңа деген бар адамның несі болады дейді да, соның ішінде қандай бар, бәрібір сол баяғы бармақ басты, көз қысты позиция кіріп кетуі әбден мүмкін. Табылай айтпаған мен енді соған келтіреді. Соған келтіріп жаңағыдай тамырлық қой. Таныстық соған біздер енді мына қазір жүйені өзгертіп біз деген жастардан сенім болу керек жастардан. Сол бағытта жұмыстануымыз керек. Мінекей қазіргі сіздің айтқаныңыз ол үлкен мүмкіндік, үлкен жақсылық деп ойлаймын. Себебі кеңестің заманында біздер енді жаңағыдай ондай бізде ешқандай мына жаңа технология дамыған цифровизация деп жатырмыз. Жастар түгіл біздер де қалыспай сол қалай тағайындалушы едіңіздер? Бастық айтты болды ма? Тағайындалғанда сол енді онда да оңай болған жоқ. Біздер деген тест тапсырдық. Мемлекет қызметке келу үшін. Сосын үш жылдан сайын қайттан тапсырып тұрдық, қайттан дәлелдеп. Біліктілігін тексеріп қойды. Содан кейін бұл жерде деген мен өз басым ешқандай таныс тамыр жоқ. Айтуыр өзімнің үлкен лауазымда адам болмасам да, мен деген жаңа өзім ойлайым, мына қазіргі бағаланып атқан, сіздің мына жаңа мені таныстырып керемет қалып айтып атсыңыз. Осының нәтижесі дейсіз. Соның нәтижесі болар деп ойлайым өзім. Бірақ енді сізде жаңағы осал қызметте болған жоқсыз. Б корпусында, қазіргі тілмен айтқанда Б корпусында болдыңыз ғой, иә? Иә, сол Б корпусында болдық. Дегенмен де біз білген жоқпыз сол Б корпус екенімізді. Міне қазір деген анықтап А, Б бәрін біліп отырмыз ғой енді, да? Мынау деген ойлайым, енді жастар өздерінің деңгейіне қарап, әр адам өзі сезінеді ғой, қаншалықты лайықты. Соған енді біздер де үлкен буын тәрбиелеп, жол ашып, соларға ақылымызды айтып отырамыз. Мен мысалы қайда жүрсем де жастарға айтып жүрем. Қазіргі мүмкіндік ол былайша айтқанда үлкен бақыт. Себебі деген, сіз деген біз мысалы оқып жүргенде институтқа түсу үшін квота 15 адам қабылдайды. Ары қарай сен тіпті бір жарты балың жетпесе де өте алмайтын едік. Да. А қазір деген қазір қандай қанша, иә, келесі жылға айтып келесің. А қазір қанша оқу орны бар? Барлығы да қабылдайды. Жаңадай енді білімің жетіспесе де оны жетілдіріп, көмектесіп жаңадай оқыған кезде білімін толықтырады. Сондай мүмкіндік бар. Соның бәрін салыстыра берсе, жер мен көктей ғой қазіргі, бұрынғы мен қазір. Бірақ ол кезде бәрін жоққа шығаруға болмайды. Онда да біздер тәжірибе жинақтап, жаңағыдай өз ойымызды айтып, сол неше түрлі жастардың орталықтары болды. Біздерде де өзіміздің қызық жұмыстарымыз көп болды. Бірақ та мен қазір деген осы заманға жаңағыдай өте-өте қуаныштымын. Себебі жастарға үлкен жақсы мүмкіндік беріліп отыр. Бірақ мынандай мәселе. Бізде мемлекетте көп жағдайда жаңа бастамалар, игі бастамалар басталып жатады, жақсы басталады және жаңағы мәміз сияқты ғой. Содан кейін арты оқсамай түсіп қалатында тұстар бар. Бұны былай қарап тұрсаңыз, мемлекет басшысы мүмкіндікті беріпті жастарға. Кадрлық саясатты шешудің, кадрлық саясатты жетілдірудің озық жаңағы механизмін енгізіп отырады. Енді жүзеге асыруға келгенде көп жағдайда шалыс басып қалатын тұстарымыз бар, жоқ емес. Оны да мойындау керек. Бірақ дегенмен де жастардың өзінен сұрайық. Жаңа Жамал Сағынғалиқызы айтты ғой, бұл үлкен жастар үшін бақыт деп. Көрейік қандай бақыт екенін. Енді қыздың жолы жіңішке дейді. Дулат Нұрбергенұлы қарсылық болмаса Гүлсезім Русланқызына сөз бергім келіп отыр. Жалпы сіз осы кадр резервіне баруға ниеттісіз ғой, солай ма? Иә, ниеттімін. Қаншалықты не береді деп ойлайсыз жалпы болашақ? Айтып жатыр ғой, бұл үлкен мүмкіндік деп. Мүмкіндіктен бөлек. Иә. Не береді дегенде, мен бергім келеді өзімнің облысыма. Мінекей, осыны естігім келеді. Еліміздің, облысымыздың мәртебесін көтергім келеді. Жаңағы таңдаулы жастардың қатарына қосылғым келеді. Бұл деген біздің еліміздің жастары үшін үлкен жаңағы жастардың әлеуетін ауыстырады, әлеуетін арттыратын үлкен шара болып келеді. Мен атсалысқым келеді, бағымды сынап көргім келеді. Ал бағыңызды сынауға қандай да бір кедергі бар ма? Жаңағы айтқан шарттарына байланысты айтып отқаным ғой. Айтылған шарттар жағынан жаңағы еңбек өтілі бойынша кедергі
Жетпей жатыр ма? Иә, жетпей жатыр. 2 жарым жыл ғана еңбек өтілім бар екен. Жарты жыл ғана. Иә, жарты жыл. Жаңа сіз айттыңыз, бір белгілі бір мәселелерде қарастырылады деп. Сол мына өтілге байланысты. Кез келген үміткердің жұмыс өтілі Еңбек кодексіне сәйкес жаңағы құжаттарды расталған жағдайда біз есептейміз. Егер де жетпейтін болса, онда іріктеуге қатысуға мүмкіндік болмайды. Себебі бұл жерде біз жаңа айтқандай адами факторды толығымен жоямыз. Жүйе өзі санап береді бізге. Не болса да Гүлсезім Русланқызы келесі жылы көреді, солай ма? Келесі іріктеуге қатысуға мүмкіндігі болады. Жалпы сіз қалай ойлайсыз, мына жастардың көп жағдайда Жамасан Ғалиқызы білесіз ғой, дәл қазіргі уақытта дейікші, жаңа әлеуметтік сұраулар жасалады, пікірін білген кезде бастық болғысы келеді көбі. Және тез көтерілгісі келеді. Солай ғой. Сізде бар ма ондай сезім? Менде ондай жоқ деп ойлаймын. Өткені қазіргі жұмыс жасап жатқан жерімде мен 2 жыл бойы ең бірінші жарты жыл табан ауыстырмай қызмет еттіңіз. Ең бірінші жарты жыл жастар практикасымен жұмыс жасадым. Одан кейін қоғамдық жұмыспен жұмыс жасадым 1 жыл. Тегін. Тегін дегенде мемлекеттің беретін ең минималды жалақысына ғой енді. Одан кейін жарты жыл штаттан қызмет жасадым. Содан кейін ғана мемлекеттік қызметші болып жұмысқа кірдім. Мен олай жаңағы дайын жерге. Я болмаса әке көкенің арқасында емес дейсіз. Иә. Мен түсінемін, оңай ештеңе болмайды. Осын түсінетін жастарымыздың барына шүкіршілік. Рахмет көп-көп. Қазір жалғастыратын боламыз. Бірақ армандау басшы болып армандау керек, иә. Армандау керек пе? Армандау керек. Сіз армандап бедіңіз кезінде? Мен де армандадым. Негізі кез келген адам өзіне биік былай айтқанда мақсат қою керек қой. Сол мақсаттан кейін сосын кезең-кезеңмен жылжу керек. Генерал болмаймын дейтін солдат емес деген сияқты келеді ғой, иә. Дулат Нұрбергенұлы, ал сіз не айтасыз? Енді жастармен жұмыс жасайтын, жастардың психологиясын ортасында жүріп біліп жүрген азаматсыз. Енді бұл бастаманы дұрыс түсіну керек. Жаңа өзіңіз айтқандай, бұл кадрлық резервті көбі жастарды бір жоғары лауазымға қою деп түсінеді. Біріншіден бұл жаңа енді сөз басында айтқандай, мүмкіндік бағын сынауға беріліп тұрған жаңағыдай жоба ғой. Бұл жерде жаңа білім алуға болады. Мысалы, іріктеудің өзінде неше түрлі кезеңдер болады. Тестін тапсырады. Ол жерде сіз жаңа өзіңіздің жаңағы білмейтін тұстарыңызды қарауға болады деген сияқты. Осыған дейін мемлекет басшысы айтты, бұл жастарға беріліп отырған әлеуметтік лифт, яғни өзіңді бағын сынауға. Президенттік кадрлық резерв болды, енді өңірлік болып жатыр. Мен енді өзім Жамасан Ғалиқызы айтып отыр ғой, жастар кішкене қорқып тұр деген сияқты. Кеше 8 ақпан күні таныстырылымда 50-ден аса жастар келді. Бұның өзі дегеніміз бір белгілі бір жастардың қызығушылығы бар. Иә, бір жоғары лауазымға ұмтылуы. 50-дің өзі аз ғой, иә? Жоқ, бұл таныстырылым мәжіліс залында болды. Бұл жастардың бір лауазымы таласу емес, бір жаңа бір жобамен танысуға деген құлшыныс. Енді әрбір қазір қай салаға да серпіліс керек. Жастар шешім қабылдай алатындай. Енді мен мысалы өзім осы жастар ресурсы орталығына 2020 жылы келдім. Мысалы көбі сұрақ қояды, ертең мысалы резервтен өтесің, не істейсіңдер деген сияқты. Сол жерде ең басты мәселелермен айналысу керек. Мысалы бізде басты мәселе жасыл ел бағдарламасына квот санын көбейту керек болды. Ол мәселені де көтерді. Жалақысы мәселе. Жалақы мәселе. Мемлекеттік бағдарламалар, жастар тәжірибесі, алғашқы жұмыс өтілдерін көтеру керек болды. Әрине ол республикалық деңгейде шешілген мәселелер, бірақ та өңірден жастардың ұсынысын білдірдік. Және де биыл тұрғын үй, жастарға арналған тұрғын үй бағдарламасы жүзеге асып жатыр. Бұл да біздің көп жылдан деп айтайын енді, мысалы ең бірінші өңір бойынша біздің аумақ ашса, содан кейін көп жерлерде жаңағыдай жабылып қалып, ол бағдарлама көп басқа өңірлерде ашылып, ең кішкене ортасында біздікі ашылып жатыр. Бұл да бұл жастар саясатының жалпы осы кадрлық резервтің нәтижесі деп ойлаймын мен қазір келе жатырған. Жаңа сөзіңіз аузыңызда, бір жағынан осы жуырда ғана өңір басшысының қаладан ауылға деген жобасы бойынша да мысалға жастардың қызығушылығы артты, иә, ауылға барады. Тіпті Қасталовқа ма бірінші бастап жатырған бар, иә, отбасы барды. Бұның өзі үлкен нәтиже, қызығушылықтың бары ғой. Иә. Бұл жерде енді барлығы да жаңа басында айттық қой, жоғары лауазымға емес, жеке секторға да кетуі мүмкін, қоғамдық белсенді де болуы мүмкін. Квази мемлекет қызметтері. Иә, 15 адам резервке өтеді. Бірақ та оған дейін қаншама жастар
тестіге бару, тәжірбе алмасу, жана енді тәлімгерлік саласында да. Мен ұсынысым осы жерде ертен сол 15 адамды тәлімгер үлкен бас лауазымдағы аға әпкелеріміз да өзінің тәжірибелері бар. Тәлімгерлер алса, өзіне жаңағыдай дайындап. А олардан да жаңағы жоғары нәтиже күтіп отыр. Яғни сүрінбей өту үшін белгілі бір тәлімгер болған дейсіз. Иә. Yeah. Оған енді рұқсат берілетін болар. Иә, yeah, оған еш кедергі жоқ. Мысалы, содан кейін де, мысалы, іріктеудің қорытындысы бойынша жаңағы 15 резервші дейміз ғой. Соларға да біздің ойымызша тәлімгерлер тағайындау дұрыс дейміз. Себебі олар кейін былай айтқанда біз абдырап қалмау керек қой. Иә, yeah, жас басқарушылардың былай айтқанда пулын қалыптастырып жатырмыз ғой. Олар өзінің тәжірибесін үйретіп, қай жерде қандай мысалы, кедергілер болуы мүмкін, қандай өзектілігі бар, соның барлығын айтып өтетін тәлімгерлер болады. Иә. Yeah. Енді былай бір сөзбен қазақшалап айтқанда, ептілігін тексеру ғой. Ал көп жағдайда жаңағы бізде былай ғой. Мақты білімді болуы мүмкін. Иә. Yeah. Кітапты жит, жақсылап тұрып. Бірақ іске асыру жөнінде бір ситуациялық жағдайларда мысалға, ертең көктем келе жатыр, ауылдың маңын су басты. Әкім ретінде не істейді? Дегенде абдырап қалмау керек қой. Енді жастарға мүмкіндік беріп жатырмыз. Бірақ енді өмірлік тәжірибе деген тағы бар. Бұрынғылар біледі, қай жақтан судың келіп, қалай қарай ойыстырып жіберу керек екен. Ал енді ертең сауалдар қандай болады? Сондай бір қызықты-қызықты сауалдар бола ма? Ситуациялық мысалға? Иә. Мысалы, жаңа сіз өзіңіз айтып өткенде, кезеңдердің бірі ол комиссияда құрылымдық сұхбат. Сол жерде үміткер өзінің таңдаған саласы бойынша 5 минуттан аспайтын презентация жасайды. Ол презентацияда ол өзекті бір мәселенің шешу жолдарын және кейін қалай іске асыратынын қысқаша баяндап беру керек. Соның қорытындысы бойынша кейін комиссия тиісті шешім қабылдайды. Бұл енді дайындап білетін дүние ғой деймін. Аяқ астынан қойылатын сауалдар болады ма? Ол дайындап келгенде ол екшелік біледі ғой. Мен мына мәселені айтам, кейін шешу жолдарын мына деп ұсынам, себебі бұл жөнді деген сияқты. Кездесетін мәселе Yeah. Жұмыс барысында үнемі жастардың бір қиындық туғызатыны, мысалы деген жазу, баяндама жазу, ақпарат жазу, дер кезінде екі тілде жазу, сондайлар бар ма мысалы неде? Оны мысалы біз іріктеудің кезінде тестілеуді өтеді, жеке қасиеттерін анықтайды, содан кейінгі кезең ол қабілеттіктерін анықтайды, жаңағы проактивті ма, жалпы мәселен шешу жолдарын қалай табатын соны анықтаймыз. Сонымен қатар жаңағы құрылымдық сұхбат. Ол белгілі бір презентацияны мәселені шешіп, соны қалай қол жеткізетіні туралы қысқаша айтып береді. Сонымен қатар жаңағы комиссияның өзінде комиссия мүшелері сұрақ қоюға мүмкіндігі бар. Қосымша. Қосымша. Ал енді жақсы. Мына жастардан сұрайықшы, бізде көп жағдайда дипломын қолына алған, жоғары оқу орнын бітірген, тәмамдап, жақсы оқып дейікші, жұмысқа барған кезде өтіл сұрайды. Қаншалықты қызмет еттің, қайда жұмыс жасадың, үйттің, бүйттің. Енді жаңадан оқуын бітірген азамат пен азаматшаларда ондай мүмкіндік жоқ, себебі осы тұста мемлекет сәл кенжелеу қызмет жасап жатқан жоқ па деп ой кетеді. Себебі тәжірибе жақсы, жастар практикасы басқасы тағысы бар ғой, бар, жақсы деп есептейік. Бірақ оны енді қызмет ретінде қабылдауға тағы болмайды. Себебі ол жоқ, неге жалақысы төленеді ғой, ол да үлкен жауапкершілік. Жаңа сіздің айтқаныңыздай, мысалы, айтып отырсыз ғой, ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден. Мінез болу керек. Қазір мысалы жоқ, жоқ деп есептейік. Жоқ, мінезді деп тағы айта алмаймыз. Ол үлкен жауапкершілік. Бұл сіздерге мысалы мектептен бастап тәрбиелей бересіз, тәрбиелей бересіз. Оқу орнынан бітіргеннен кейін ол өзі қоғамға қызмет ету керек қой. Yeah. Оның өзінде өзі үлкен жауапкершілік болу керек. Жастар практикасы бұрын 6 ай ғана болды. Оны біз айттық, аз жаңағыдай басшылар, кейбір басшылар сұрайды. Ал енді қазір бір жыл бойы сіз үлкен тәжірибе жинап шығасыз. Біреулер болады, жастар тәжірибесінде келеді, просто отырады. Иә, соны айтайын деп отырмын. Көп басшылар андай қылып басқа қызметке салып қояды, иә? Иә, солай ғой, ондай бар ғой. Иә, ол мысалы заңгер болуы мүмкін, көптің бірі болуы мүмкін. Иә, оны әкеліп алады да жаңа хат шығылып қояды, иә, болмаса бір құжат жинайтын бір қарапайым қызметке әкеледі де салып қояды. Оны кім біліп жатыр, кім тексеріп жатыр? Жаңа сіз айтқандай, мемлекет тарапынан тағы қосымша қазір өткен жылда мемлекеттік қызмет туралы заңға өзгеріс енгізілді. Қазір ауылдық, аудандық деңгейде төмен тұрған лауазымдарға грантпен оқыған
түлектер, GPA 33-тен төмен болмаса, тікелей конкурс тағайындауға мүмкіндік бар. Енді жұмыс өтілі жоқ, жастарға мүмкіндік жоқ дейді ғой. Ал енді грантсыз ше? Грантсыз оқыған, грантта емес, ақыл оқыған түлектер, олар жалпы конкурстың қорытынсы бойынша кейін конкурсқа қатысуға болады. Гүлсезім Русланқызы, сіз айтыңызшы, жалпына өтілге қатысты, тәжірибеге қатысты. Жастарды біздер қазір келіп алып қызметке салғымыз келеді, олардың өтілі жоқ, жұмысы көп жағдайда бізде Қазақстанда жаңағы жоғары оқу орнын бітірген студенттеріміздің бір 50-60% өз мамандығы бойынша қызмет етіп жатқан жоқ. Ол да бар заң, статистика. Себебі неде? Себебі өз мамандығы бойынша оның өтілі жоқ, сәйкесінше қызметтің ыңғай шықпады, содан кейін алады да жаңағы аға көке, папа, тағысын тағы. Қалай ойлайсыз? Бірақ мен ойлаймын, мемлекет тарапынан жастарға жұмысқа кіру үшін жаңағы жастар практикасы үлкен мүмкіндік деп. Алты ай ма? Бір жыл. Қазіргі уақытта бір жыл, менің кезімде ол алты ай болды, иә. Және де сіз айтасыз, сіз әртүрлі жұмыстар беріп қою мүмкін, бірақ мен ойлаймын, әркімнің өзіне байланысты. Өз өзін көрсете білу керек адам. 85 мыңнан жоғары жалақы алады. Ол кәдімгі қазіргі штатта жұмыс жасап отқан адамдармен теңестіріледі. Тек қана жаңағыдай тек айтуы мүмкін ол жастар практикасымен өтіп жатыр. Бірақ та сұраныс та жауапкершілік те дәл сондай. Тап солай талап етілу керек. Жаңағы жас маман жауапкершілікке байланысты ғой. Мысалы қазір кейбір компаниялар бар, тәлімгерлік жасайды студенттерге өздерінің. Мысалы кеше тек осы KCG компаниясымен біздер сөйлестік. Олар белгілі бір объектіні жаңа өзінің бригадирі болады, прорап жаңағыдай несі болады. Соны ұсынып жатыр жастарға, студенттерге. Сіздер параллельно өздеріңіз соны өздеріңізде сол нені сезініңіздер, аумақты, қандай жұмыстар жүргізілетінін. Ары қарай ертең диплом алғаннан кейін сіздер де жаңағыдай бірден осының барлығын түсініп кетесіздер деген сияқты. Сондықтан да ізденіс болу керек әрбір адам өзінің несін. Студент кезден бастап талпыну керек қой өмірге деген. Ертең оны ешкім ұстап жаңағыдай өмірінің соңына дейін сүйреп жүрмейді ғой. Бұл орайда иә, коммуналдық мемлекеттік мекемелерде мысалы бізде де жастар келеді, білімі жоқ. Біз соларда енді сол тәлімгерлер қой, біздер иә, квазисектор біз деген кәдімгідей оларға жүктеп жұмысты талап етіп әрине қиналады, әрине енді ұрсасыздар ғой. Әрине ұрсамыз да, ол жерде енді талап етеміз жұмысты. Онда ешқандай жаңағыдай олар деген жаңадан келіп жатыр ғой деп үйретесің әрине, бірақ та жастар не білімді. Жақсы, енді ортаға бір ортақ ой тастайын. Қазіргі таңдағы жастардың мамандық таңдаудағы қателіктері, жаңағы айтып жатамыз ғой, осыдан бір тәуелсіздіктің соңғы 15 жылының ішінде деп айтайықшы, жалпылама алғанда мамандық таңдағанда біреу мұнайшы болғысы келеді, жаңағы ақшасы көп, жалақысы көп, біреу тілмәш болғысы келеді, жаңағы шетелдік компанияда аударғысы, я болмаса заңгер, тіпті заңнан хабары жоқ, заңды білмейді де сүйсініп оған қарамаған адамдардың өзі заңгер болғысы келеді, адвокат болғысы келеді, басқасы келеді. Сондай бір үрдіс болды. Заңгер болып шыға тұра білімі жоқ. Иә. Қабылдайсың жұмысқа, жұмысың. Мысалы заңгер, аты бар, заты жоқ. Енді сондай мамандықтар көп қой қазір, арамызда да жүр, иә. Мына осыны болдырмау үшін, мына жастардың дұрыс таңдау жасау үшін мектеп қабырғасынан бастап өзінің болашақта кім болатынын, кім ретінде осы қоғамда көретіндігіне жағдай жасайтын мүмкіндік әлі де болса мына идеологиялық тараптан, насихат тарапынан жүргізу керек сияқты. Себебі жаңағы айтқан, өзіңіз айтқан Б корпусына бүкіл барлығының бәрдей бір басшы болып мемлекеттік қызметке кіру деген шарт емес қой. Қазір өзіңіз білесіз, президент те айтып жатыр, қарапайым қызметтерді де игеру де іске алғысы керек. Бізде қазір мұнай компанияларында қарапайым дәнекерлеушілеріміз жоқ, технологияны игерген инспекторлар, басқаларымыз жоқ. Біздер қазір шетелдік компаниялар өздерінің қызметкерлеріне мол жалақы қойып, бізге дым бермейді деген айқай шу осыдан шығып жатыр. Менің ойымша. Қалай ойлайсыздар сіздер? Мына мамандықтағы дұрыстық. Енді мамандық таңдаудың өзінде, мысалы біз мектеп қабырғасынан профориентация дейді ғой. Соны департамент тарапынан уәкілетті орган ретінде жүргіземіз. Мысалы кез келген, мысалы мектепте оқып жүрген оқушылардың өздері болашақта кім болатынын сол мектеп қабырғасында анықтау керек. Сол себептен барынша былай айтқанда негізі көп жағдайда қоғамда мемлекеттік қызметте тек қана жиналысқа қатысатын, күні бойы компьютердің алдында отырады деген бір шұқшиып қағаз қарайтын стереотип қалыптасқан. Негізі ол дұрыс емес. Иә, кез келген қазіргі қоғамдағы
толығымен мемлекет тарапынан қамтамасыз етіліп жатқан қызметтердің барлығы мемлекеттік қызметшілермен жүргізіледі. Мысалы, күнделікті сіз таңда тұрған кезде үйіңізде судың, жарықтың болуы да, ол да мысалы, былай айтқанда қалалық әкімдікке қарайды, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының үздіксіз жұмыс істеп жатқан жұмыстың нәтижесі. Иә, қайда барсаңыз да мемлекеттік қызметкер дегіңіз келіп отыр ғой, иә. Енді қалыптасқан, былай айтқанда, стереотип болмау керек. Кез келген, мысалы, білімі жоғары, білімі бар Қазақстан Республикасының азаматы мемлекеттік қызметте жұмыс істей алады. Кейбір жағдайларда қалған жұмысты кім істейді? Қандай жұмыс? Қарапайым қызметкер, кәсіби мамандықтарды кім игереді деймін? Жоқ, енді мемлекеттік қызметте жұмыс істейтін кезде оған бірқатар талаптар қойылады. Сол талаптарға сәйкес келетін болса, мемлекеттік қызметте жұмыс істей алады. Ал басқа да, мысалы, жоғары білім бар азаматтар басқа да салада жұмыс істеуге ешқандай шектеу жоқ қой, былай қарасаң. Иә, дұрыс айтасыз. Менің бұны не себептен айтып отырғаным, себебі жаңағы барлығы бірдей мемлекеттік қызметші болып кету шарт емес қой, қай қоғамда да. Себебі бізде қазір құрылыс компаниялары бар, тиісті мамандар жетіспейді. Ауылға апаратын тракторшы жігіттеріміз жоқ, мысалы 200 мың жалақы қоямыз деп шаруа қожалықтары айқай салып отыр, ешкім келмейді деген сияқты мәселе ғой. Енді бір жағынан жаңағы қаладан ауылға деген бағдарламамызда жақсы нәтиже береді деген сенім мол, бұл да бір жастарды ауыл жаққа тартып, сол жердегі ауылдық жерлерді дамытуға бағытталған өңір басшысының бірден бір позициясы, өзінің бастамасы, және де бір жақсы тұсы, ол туралы да айтып кету керек, барлық мемлекеттік бағдарламаларды сол жерде ұштастырып алып келіп тұр. Яғни белгілі бір механизм бар. Үлкен жетістік деп ойлаймын. Ал енді мына жастардан жаңа тағы да сұрадық қой, жалпы мысалға өзіңіз қандай мамандықтасыз? Гүлсезім Русланқызы, мамандығыңыз қандай? Мемлекеттік және жергілікті басқару. Басқару. Бұл менің екінші мамандығым. Екінші мамандығым. Бірінші мамандығыңыз? Бірінші мамандығым әлеуметтік педагог және өзіңіз тану. Бастап кезде мұғалім болғыңыз келді де, содан кейін басқарғыңыз келді бәрін, иә? Солай ма? Жоқ, жалпы мына екі мамандықтың бір-біріне алшақтығы бар ғой. Иә, алшақтығы бар. Не себептен олай таңдадыңыз? Өйткені бірінші мамандық таңдаған кезде мен әлі жастау едім. Жас едім, иә. Біздегі ең бірінші проблема мамандық таңдауда, ол жаңағы әлі піспеген, жетілмеген балаға мамандық таңдатады. 17 жасында, 18 жасында. Одан кейін грант қолау бар бізде. Яғни грант қай жерде көп, сол жерге барам. Сосын керек па, керек емес па, ең бастысы өтсе болды, тегін оқыса болды. Студент не оқып жүргенін де білмейді, қандай маман иесі болатынын да білмейді болашақта. Әйтеуір оқысам болды, гранттан айырылмасам болды. Мен ең бірінші мамандық. Солай дегенде мен жақсы жинадым ентіден. Қанша жинадыңыз? 110 жинадым, 125 болды. Сол уақытта жақсы еді. Сол уақытта жақсы болды, иә. Мен бұл маманды таңдаған себебім грант үшін, енді шынымды айтайын. Біліп отырмыз. Иә. Одан кейін педагог боламын деп біраз ойландым. Бірақ сіздің түріңізге қарасақ педагог сияқтысыз, иә. Бәлкім педагог болып кетерсіз. Қазір бізде жақсы педагогтар жетіспейді, шынымызды айтсақ, иә. Солай ғой. Қазір педагогтарға мүмкіндіктер жақсы, жалақы. Иә, жалақы да жақсы, өте сәйкесінше, да, мемлекет тарапынан жағдай жасалып жатыр. Жақсы, мынау енді жеке сұрақтар қойып жатқан себебім, мына бізді көріп отырған көрермендеріміз білсін дейміз ғой. Көп жағдайда мысалы жастарымыздың қандай қателіктер жіберіп қояды мамандық таңдауда. Бұл енді кадрға қатысты мәселе болып жатқансында үлкен маңызды. Сіз айтыңыз тағы. Сіз кім болдыңыз келді? Ғарышкер ма? Биология пәнінің мұғалімі болдым. Бірақ та студент мектеп кезден бастап осы өзін өзі басқару бар ғой. Мектепте оқушыларын өзін өзі басқару, студент кезде студентті өзін өзі басқару ұйымы деген сияқты. Сол салада жүргеннен кейін осы жалпы қоғамдық жұмыс маған өте қызықты болды. Және де енді мана Гүлсезім ханым басында жақсы айтты. Мемлекет маған не береді емес, мен мемлекетке не беремін. Барлығымыздың жастардың бойында осындай не болса, ол ұран сөз емес, әрбірінің ішінде сондай, иә, жүректен шығатын болса, мен ойлаймын, әрбір салаға үлкен өзгерістер келеді. Бірақ енді санан тірлік билейді деген де сөз бар. Ертең жалақы да сәйкес жақсы болу керек. Мемлекет те өз тарапынан жақсылық жасау керек, иә. Себебі құр ұранға байланып алып, ертең отбасы ошақ қасына сарап, отбасын құрған жоқсыздар ғой, әлі де. Сізде бар ма? Бар, бар. Иә. Ертең құрған кезде болады мәселен көкес. Жалақыға қарау, иә? Солай ғой. Бақсы енді. Бірақ енді дегенмен де, мен ойлаймын, бір жақсы тақырыпты қозғадық. Бұл үлкен кадр деген, кадр саясаты деген елімізде шыны керек, жалпы мемлекеттік деңгейде көп жағдайда сынға ұшырап жүрген сала. Бірақ дегенмен де көш жүре бара түзеледі дейді. Мемлекет басшысының позициясы алдағы уақытта осы жаңа Қазақстанда жақсы кадрлар басқарсын деген ниет қой. Иә. Иә. Сосын енді бұл жерде кішкене анықтап айтып кетейік, Мұрат Селбекұлы.
бірінші наурыздан бастап құжаттар тапсырылады, қашан аяқталады соны? Осы жылдың бірінші наурыздан бастап, 31 наурызда дейін онлайн форматта құжаттарды қабылдау жүргізілетін болады. Сосын үміткерлер тиісті жеке кабинеттерінде хабарлама алатын болады. Құжаттарының барлығы толық дұрыс болған жағдайда, олар кейін тестілеу күні мен уақытын өздері таңдауға мүмкіндігі болады. Яғни бұл хабарламаларды телефон арқылы өздері хабарласады. Сонымен қатар, қазіргі таңда біз жеке кабинеттеріне тиісті хабарламалар келеді. Және әлеуметтік желілерде департаменттің интернет ресурсында біз өзекті, былай айтқанда, ақпаратты күніге шығарып тұрамыз. Сол үшін қазіргі таңда біз Telegram бот канал ұйымдастырдық. Сол жерде үміткерлер кез келген өзіне кез келген сұрақты онлайн форматта тез алуға мүмкіндік бар. Және айтып өтетін жағдай, бұл іріктеудің барлығы ашық әділетті өтеді. Кез келген үкіметтік емес ұйым немесе қоғамның мүшесі кез келген жаңа іріктеудің кезеңін көруге, оның әділетті өтіп жатқанын, ашық өтіп жатқанын көруге, көз жеткізуге мүмкіндік бар. Мысалы, біз тестілеуді өткіземіз деп жатырық, біз арнайы мониторларды бір кабинетке шығарып қоямыз, енді жаңағы тестілеу тапсырып жатқан кезде кедергі болмау керек бұл залда. Бірақ сол залдың видеосын басқа да азаматтар қалай тапсырып жатқанын көруге мүмкіндігі болады. Сонымен қатар жаңағы құрылымдық сұхбат дейді ғой, сол сұхбатқа да кез келген жаңағы қоғамның мүшесі, үкіметтік емес ұйымдардың мүшелері келіп, оның ашықтығын, шынайылығын көруге мүмкіндік болатын болады. Біз барлығын әділетті, таза, ашық өткіземіз. Біздің хабарымыздың атайып тұрғандай, әділетті қоғам құру үшін барлығы әділетті болу керек. Дұрыс. 90 сөздің бір тоқтай түйіні болады дейді қазақ. Ой тұжырымдамаңыз, қысқаша. Жұмыр, абай айтқан, тептегіс айналасы. Кеттік. Бұл қадырлық резервтің мемлекет үшін пайдасы зор. Жастар үшін. Нәтижелі болатынына кәміл сенесіз? Сенем, иә. Өз сөзіңізбен айтыңыз енді. Бүгінгі программадан кейін сенемін. Көз жеткіздіңіз ғой, хабар барсын. Тамаша. Сізге сәттілік тілеймін. Келесі жылы, осы жылы өтпегендер келесі жылы тапсыратын мүмкіндік болады ма? Келесі іріктеуге қатысуға кез келген жаңа талаптарға сәйкес келетін азаматтар қатысуға мүмкіндігі болады. Өтпей қалған жағдайда Гүлсезім сияқты. Иә. Жақсы. Кадрлық резерв ол өзіңнің идеяларыңды жүзеге асыруға беріліп тұрған үлкен мүмкіндік. Яғни оны пайдалану керек дейсіз ғой. Әрбір жас осындай жобаларға қатысып, өзінің жаңағы елге, жерге, ұлтқа қызмет етсе, мен ойлаймын, что алдыңғы қатардан шығамыз. Жақсы. Жамал Сағынғалиқызы батасын беріп аяқтайтын нүктесін қояды. Мемлекеттік қызмет деген қызметші үнемі халықтың назарында. Сынға да құрметке деге болып атады сол жұмыстың арқасында. Сондықтан осы мемлекеттік өңірлік резервке білімді, білікті, мінезді, батыл жастар келсін деймін. Жақсы, көп рахмет. Солай болсын деп тілейміз. Амин. Уақыттарыңызды бөліп, хабарымызға келгендеріңізге көптен көп рахмет. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Ең басты кадрлар мықты болсын. Амон болайық. Кадр көп шешет. Президентіміз жаңа Қазақстанды орнатуда білікті мамандардың аса қажет екендігін азайтып жүрген жоқ, алайда білікті маман даярлау үшін мықты тәжірибе керек. Ал бізде көбінесе қолына жаңа ғана диплом алғандарды өтілің жоқ деп шығарып салу үрдісі белең алғандығын тағы жасырып қала алмаймыз. Маманды даярлауда әлі де болса қолға алатын тұстар көп әрине. Дегенмен де биылғы өңірлік кадр резервінен іріктелгендер болашақта аймақтардың да дамып жетілуіне үлкен мүмкіндік туғызады деген сенім бар. Жұмыссыздық жойылсын, білікті мамандар көп болсын деген тілекпен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Аман болыңыздар.